Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы елдегі шағын және орта кәсіпкерліктің 43,5%-ін әйелдер басқарады. Ал жалпы жұмыспен қамтылған азаматтардың 1 миллионы әйелдер дейді. Нәзік жандылардың кәсібін дөңгелетуге елімізде тағы қандай жағдай жасалған? Бағыт Бағам айдарынан білейік. Армысыздар, әжелер мен аналарды, қыз-келіншектерді бүгінгі халықаралық әйелдер күні мерекесімен құттықтаймыз. Студияда Ербол Азанбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Әйелдер мерекесіне орай мемлекеттік кірістер комитеті қызықты деректермен бөлісті. Мәселен, биылғы қаңтар-ақпан айларында Қазақстанға салмағы 1341 тонна, немесе 24 миллион 600 мың дана гүл әкелінген. Олардың жалпы құны 9,5 миллион доллар. Ең жоғарғы сұранысқа ие түрі раушан. Хризантемалар және қалампыр да көп әкелінген, сонымен қатар лала гүл де үлкен сұраныста. Оның да 35 тоннасы жеткізілген. Жаңа кесілген өзге гүлдердің 376,8 тоннасы импортталды. Былтырда сырттан тасымалданған гүлдердің қатарында аталған сұрыптар болған. Биыл олардың басым бөлігі Эквадор, Нидерланды, Колумбия, Кения, Израиль, Өзбекстан, Қытай және Түркиядан жеткізілген. Айта кетейік, 2022 жылы Қазақстанға сырттан салмағы 6690 тонна, құны 46,7 миллион доллар тұратын гүл әкелінген еді. Әйелдер мерекесі қарсаңында елімізде гүл саудасы қалай жүріп жатыр? Баға қаншалықты өсті? Тапсырыс көлемі қандай? Оны гүл өсіруші кәсіпкерден сұрап көрдік. Гүл бағасында әрине өзгерістер болады. 8-ші наурызда, себебі сұраныс ұсынысқа қарағанда әлдеқайда жоғары болып тұр. Көтерме бағадан сататындықтан бізде региондардың барлықтарынан, аудан-аудандардан, қала-қалалардан алады. Кемі 10-20 мың түптен Астана, Семей, Ақтау қалаларына жіберіп отырамыз. Тіпті былтыр мынандай жағдай болған, біз Қырғызстанға да үлкен партиямен тюльпандарды жіберген болатынбыз. Елдегі шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің 43,5%-ын әйелдер басқарады. Ал жалпы жұмыспен қамтылған азаматтар ішінде 31%-ы, немесе 1 миллионы әйелдер. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының мәліметінше, шағын және орта кәсіпкерлік саласының жалпы ішкі өнімдегі үлесі былтыр 33,5%-ды құрады. Ал жұмыспен қамтылғандар саны 35%-ға артып, 3,5 миллион адамға жетті. Сондай-ақ Қазақстанда 2022 жылдың наурызынан бері өңірлік кәсіпкерлер палатасы базасында әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталықтары іске қосылған. Орталық әйелдерді оқыту, тәлімгерлік қабілеттерін одан әрі жетілдіру бағытында қызмет көрсетеді. Биылдан бастап мұндай орталықтар бүкіл өңірде жұмыс істейді. Қазақстан мен Канада арасындағы тауар айналымы былтыр 838,6 миллион долларға жеткен. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 69,2%-ға жоғары. Қазақ Инвест ұлттық компаниясының мәліметінше 2011 жылдан бері Канада Қазақстан экономикасына шамамен 2,7 миллиард доллар тікелей инвестиция құйған. Ал бүгінде канадалық тараппен бірлескен жобалар пулы Тау-кен металлургия кешені, энергетика, агроөнеркәсіптік кешен, машина жасау және тағы да басқа салаларда жалпы құны 1,4 миллиард доллар болатын 11 жобаны құрайды. Сондай-ақ канадалық ірі компаниялар Қазақстанда инвестициялық жобаларды жүзеге асыруға тағы да қызығушылық танытып отырғанын мәлімдеді. Бұл орайда елімізде жоғарғы технологиялық өндірістерді құруға қажет деп саналатын стратегиялық пайдалы қазбалар кен орындарының әлеуеті зор болып отыр. Еуразиялық экономикалық одаққа кіретін елдерде заңды тұлғаларға берілетін несие көлемі артқан. 2022 жылы ұлттық және шетелдік валюталар бойынша берілген несие көлемінің өскені одаққа мүше елдердің бәрінде дерлік байқалған. Еуразиялық экономикалық кеңестің мәліметінше былтырғы жылдық өсім Арменияда 14%, Беларусьте 11%, Қазақстанда 10% және Қырғызстанда 13% болған. Тек Ресейде ғана керісінше 23%-ға қысқарып отыр. Ал биыл берілген несиелердің көлемі Беларусь мемлекетінде 11%-ға төмендеп, басқа елдерде бір қалыпты деңгейде тұр. Қазақстанда оның мөлшері 16,75% деңгейінде. Еуроаймақта базалық инфляция жуық арада жоғары болып қала береді. Ал Еуропа орталық банкі тұтыну тауарлары бағасының қарқынын бәсеңдету үшін сыйақы мөлшерін көтере береді. Банк басшысы Кристин Лагард осындай мәлімдеме жасап отыр. Оның сөзінше, қазір жағдай біршама жақсарып келеді. Экономика тұрақты, жұмыспен қамту көрсеткіші жоғары, ал жұмыссыздық тарихтағы ең төменгі деңгейге түскен.
Айта кетейк, былтырғы қазанда еуроодақта инфляция рекордты 10,6%-ға жеткен еді. Ал бұл қаңтарда 8,6%-ға, ақпанда 8,5%-ға дейін төмендеді. Әйтсе де Кристин Лагард инфляцияны жеңдіктеуге әлі де асықпай отыр. Тіпті наурыздың 16-сында негізгі мөлшерлемені тағы 50 базистік пунктке көтеру мүмкін екенін айтады. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.